Дарында отырған Әбілсейіт, о заманның бір қазақтың азаматы болдым. 20-шы ғасырда. Міне 21-ші ғасырда тағы да ауасын жұтып отырмын. Сіздердің дастарханыңызда отырып, өзім бақыттымын деп санаймын. Рұқсат болса мен батам берейін. Өткен ғасырдың несімен санасам, бабалар мәңгі қорғаған дала, ұрпаққа мәңгі қалдырған мұра, жалғасын мәңгі бабалар жолын, ұл менен қызы қазақтың ғана деп келтіріп, ал енді мына 21-ші ғасырда келетқан кезде айтайын дегенім, жаһандану заманы ғой. Жаһандану заманын білесіздер өздеріңіз. Заманын қалай болса бөркің солай ки деген. Соған қарай мен бір батыр берейін. Адымда қазақ, адымда, заманың сенің алдыңда, толқынында заманның еркін жүзіп кең малта. Аллах.